Армыстар ардақтағай, неферде қордынды жаңалықтар студияда Гүлнас Қаукені. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қазан айынан Семей әуежайы заманауи үлгідегі үлкен шақтарды қабылдамақ. Сондаяқ әуежайдан жаңа авиа бағыттар ұшырлады. Қаламызда қауіпсіз мектеп акциясы өтті. Шара барысында оқушыларға алғашқы медициналық көмек көрсетудің негіздері үйретілді. Семейліктер Жұлдызай республикалық спартакиадасынан жүлделі оралды. Мүмкіндігі шектеулі балалар арасындағы жарыс биыл екінші мәрте ұйымдастырылды. Осы және өзге де ақпарат жайында толығырақ. Төртінші өндірістік революция жағдайында экономиканы технологиялық тұрғыда жаңғырту. Бүгін Астанада машина жасаушылардың алтыншы халықаралық форумы басталды. Онда аталған тақырып жан-жақты талқыланбақ. Дәстүрлі шараға 20 елден мыңға жуық делегат жиналған. Олар бірнеше күн бойы машина жасау саласын цифрландыру мен еңбек өнімділігін арттыру және жаңа технологияларды енгізу мәселесін талқылайды. Бүгін форумның бірінші күні. Онда мұнай газ бен автокөлік саласындағы машина жасау және тау-кен мен темір жол саласындағы өндіріс тақырыптары талқыланады. Форумның екінші күні, яғни ертең, тақырыптарды талқылауға үкімет мүшелері де қатысатын болады. Машина жасау саласының шығып атқан бүгінгі өнімдері өзіміздің мемлекетіміздің керекті құрал жабдықтары машиналарын 25%-ға қамтамасыз етеді. 75% бүгін импорттан келіп отыр. Ол біздің көрші мемлекеттеріміз Ресей, Қытай, басқа да жақты жатқан мемлекеттер бар. Енді алдымызға қойып атқан мақсатымыз сол импортты қысқартып, өзіміздің өнімді ұлғайтуға, экспортты ұлғайтуға бағытталатын болады. 28 қазаннан бастап Семей әуежайы заманауи үлгідегі үлкен ұшақтарды қабылдайтын болады. Бұл туралы қала әкімінің орынбасары Николай Ушаков әуе бекетін қалпына келтіру жұмыстарын тексеру барысында мәлімдеді. Бүгінде әуежайдың ұшып-қону жолағы толығымен дайын. Қазір тек ғимаратта өңдеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ұшып-қону жолағы қалыпқа келтірілгеннен кейін оның ұзындығы 600 метрге ұзартылды. Енді 3100 метрлік жолақтан түрлі ұшақтар ұшып қона алады. Қалыпқа келтіру жұмыстарының аясында бұдан бөлек навигация жүйесін, жарық дабыл қондырғыларын, метео жабдықтарды, өрт және жылу қондырғыларын жөндеу қарастырылған. Мұның барлығы жоспар бойынша жүзеге асырылып жатыр. Қазіргі уақытта жөндеу жұмыстары әуе бекетінің ішінде жалғасуда. Жолаушыларға ыңғайлы болу үшін ғимараттың іші қайта жөндеуден өтеді. Естеріңізге сала кетсек, бұл жұмыстар дан кейін Семей әуежайында ішкі және халықаралық бағыттарға арналған залдар ашылатын болады. Алғашында нысан ағымдағы жылдың шілде айында пайдалануға беріледі деп жоспарланған болатын. Алайда жөндеу жұмыстары аяқталмағандықтан мердігер компания оны қазан айының соңында бітірмек. По первому проекту было одно оборудование, сейчас купили более. Бірінші жоба бойынша бір ғана қондырғы болған, қазір жаңасын одан да қымбатын сатып алдық. Сондықтан бұл мәселеге қатысты біраз қиындықтар болды. Бүгінде ұшып қону жолағы дайын, пайдалануға берілді. Порттарды қабылдайды. Әуежай бір қатар келісім шарттарға отырып, таяу күндері қысқы навигация бойынша билеттерді сата бастайды. 27 қазан күні Скат пен Қазақэйр әуе компанияларының ұшақтары келеді. Ал 28 қазанда үш әуе компания жұмыс істейді. Яғни әуежайдағы ұшып қону жолағы қазан айының соңынан бастап заманауи үлгідегі ұшақтарды қабылдайды. 28 октября 28 қазаннан бастап жаңа әуе бағыттар қосылады деп жоспарланып отыр. Бұл Алматы, Астананың жаңартылған ұшақтары. Қалыпқа келтіру жұмыстары барысында біз тек Ан-24 ұшағын ғана қабылдадық. Ал келесі айдың 28-нен үлкен кластағы жаңа борттарды қабылдайтын боламыз. Сондай-ақ жақын шетелдерге ұшатын жаңа бағыттарды жоспарлап отырмыз. Наурыз айынан бастап Семей-Мәскеу, Семей-Санкт-Петербург жаңа бағыттар ашылмақ. Сонымен қатар диспетчерлік пункт пен өрт құтқару станциясының құрылысы да аяқталды. Әуежай ғимаратына ерекше рең беру мақсатында құрылысшылар облыс әкіміне оның сыртын шынымен қаптауға ұсыныс жасады. Бұған келісім берген аймақ басшысы қосымша жоба әзірлеуді тапсырды. Гүлнас Қаукен, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының Семейдегі филиалында ашық есік күні өтті. Шара жинақтаушы зейнетақы жүйесінің тарихы мен даму тақырыбына арналды. Келушілер салымдары туралы ақпарат алып қана қоймай, арнайы семинарға қатысты.
Зейнетақы жинағын сақтап қалу салымшылар үшін қашанда маңызды. Жинақтаушы зейнетақы жүйесінің 20 жылдығына арналған шараға 200-ге жуық салымшы қатысты. Олардың арасында қала әкімінің орынбасары Надежда Шарова мен ішкі саясат бөлімінің жетекшісі Нұржан Есенжолов болды. Келушілерге зейнетақы жүйесінің даму кезеңдері мен болашағы және зейнетақы қорының қызметі туралы айтылды. Шараны ұйымдастырушылар азаматтардың жинақтары қаржы нарығындағы келеңсіз жағдайлардан сенімді қорғалғанына тоқталды. Біздің жалпы филиалдың есігі фонд қордың есіктері әрқашанда әрдайым ашық. Бүгінде мысалы біздің салымшылар келіп өздерінің шоттары туралы жағдайын туралы жаңағы уақытылы төленіп жатыр ма, төленбей жатыр ма, соны қадағалауына болады. Кездесу барысында қатысушыларға мемлекеттік кепілдік бойынша төлем алуға кімнің құқылы екендігі айтылды. Шара кезінде келушілер зейнетақы жинақтарының инвестицияланатын туралы да ақпарат алды. Өзімізге керекті ақпаратты алуға осы уақытымызды бөліп келдік. Өте пайдалы, керекті, өзімізге сондай өте грамотный түрде сондай ақпарат алдық. Көп-көп рахмет. Айта кетерлігі, ашық есік күні бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының барлық филиалдарында ұйымдастырылды. Мұндай шаралар дәстүрлі түрде өткізіледі. Кездесу барысында келушілерге қызмет көрсетіліп қана қоймай, зейнетақы жүйесіндегі жаңалықтар туралы ақпарат берілді. Арсқұл Мәдвасова, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Отбасылық соттың штаттық кестесіне кәсіби мұғалімдер мен психологтар енгізу керек. Бұл туралы қаламыздағы қоғамдық ұйымдардың өкілдері ұсыныс жасауда. Отбасылық сот қанатқақты жобасының жүзеге асырылу барысында қаламызда заманауи сот төрелігі жүйесіндегі отбасылық сот тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Оған қала судьялары мен ювеналды полиция, білім бөлімінің өкілдері, прокурорлар мен адвокаттар қатысты. Басқосуда кәмелеттік жасқа толмағандар ісі жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот төрайымы отбасылық соттардың шығу тарихына тоқталып, шетелдерде жұмыс жасап жатқан соттардың тәжірибесі туралы айтты. Жиналғандар қанатқақты жобаның енгізілуімен оң нәтижелерге қол жеткізуге болатындығы жөніндегі пікірлермен бөлісті. Отбасылық соттардың арқасында қаралып жатқан істердің сапасы жоғарылап, шағымданушы тараптар саны азаяды дейді олар. Атап өтерлігі, бүгінде қанатқақты жоба облысымызбен қатар Қостанай, Алматы, Түркістан, Жамбыл облыстарында да қолға алынған. Қоғамдық ұйымдардың, мемлекеттік органдардың, медиатор, адвокат, прокурорлардың қатысуларымен осы кабинетке толмағандарға байланысты істерді қарауда осы сотты құрған кезде осы кісілерді жинау мақсаты солардың ұсыныстарымен қалай құрған дұрыс, осы біздің қазір жүріп жатқан соттың негізінде ме, немесе бөлек сот құру керек пе, және де өздеріңіз білесіздер отбасылық сот болғандықтан оған тек отбасына қатысты істер қаралады, сондықтан соған байланысты азаматтық процестік жүргізу кодексіне тағы да басқа осы отбасы және семья, неке және отбасы туралы кодекстарға өзгерістер енгізу жобалап отыр. Мектеп оқушылары алғашқы медициналық көмек көрсетуді үйренуде. Семейде қауіпсіз мектеп акциясы өтті. Шара барысында оқушыларға сынық кезінде таңғыш тақтайшаны қалай салу керектігін көрсетіп, жұқпалы аурулардан өздерін қауіпсіздендіру туралы айтылды. Балалар өмірінде қауіпсіздік негізді қалыптастыру мақсатында қаламыздағы мектептерде республикалық акция өтті. Оның мақсаты білім мекемелерінде балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мен қауіпсіздік шараларын жетілдіру. Необходимость проведения этой акции. Аталмыш акцияны өткізу өте қажет деп санаймын. Өйткені бүгінгі заманда балалардың өмірі мен мектепке бара жатқан жолда болсын, мектептен тыс жерде болсын, қауіпке толы десе де болады. Сондықтан дәрігерлер мектеп оқушыларымен кез келген жарақат пен қауіптен өздерін қалай сақтау болатындығы жөнінде әңгіме өткізуде. Акцияны қаламыздағы салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының қызметкерлері, білім мен денсаулық сақтау бөлімдерінің мамандарымен бірлесіп өткізуде. Шара барысында дәрігерлер балаларға алғашқы медициналық жәрдемнің қалай жасалатындығын көрсетіп, жұқпалы аурулар туралы айтты. Сондай-ақ, сақтық шаралары туралы ақпарат парақшаларын таратты. Сегодня к нам пришли врачи. Бүгін дәрігерлер бізді қажетті деген көптеген жаңалықпен таныстырды. Сынық жарақат кезінде қалай таңу керектігін көрсетті. Сондай-ақ алғашқы көмекті қалай көрсетуді үйретті. Сары ауру мен қышымадан сақтанудың жолдарын айтты.
Айта кетерлігі, қазан айында елордада алғашқы медициналық-санитарлық көмек жөндегі жаһандық конференция өтіп, Астана декларациясы бекітіледі. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың айтуынша, маңызды құжат жалпы дүние жүзіндегі алғашқы көмек көрсетудің әрі қарай даму бағытын айқындайды. Сондықтан республикалық акцияның қаламыздағы барлық мектептерде өтуі маңызды. Алайда әзірге ол үш мектепті ғана қамтыды. Бақыт Күлқазес, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Бүкіл әлемді кітапханаға айналдырайық. Орталықтандырылған кітапхана ұжымы Шәкәрім Құдайбердіұлының 160 жылдық мерейтойына орай буккроссинг акциясын өткізді. Сонымен қатар биылғы жылы «Бір ел, бір кітап» республикалық акциясы шеңберінде Шәкәрім Құдайбердіұлының шығармалары, Немат Келімбетовтің «Үміт үзгім келмейді», Бауыржан Момышұлының «Ұшқан ұя» атты шығармалары таңдалып алынған. Буккроссинг ағылшын тілінен аударғанда «кітап алмасу» деген мағынаны білдіреді. Акция аясында кітаптар мен кітапхана жұмысын жарнамалайтын парақшалар салынған чемодан қала ішіндегі көпшілік демалыс орындарына қойылды. Кез келген адам орталық саябақ Мұхтар Әуезов атындағы алаң мен қалалық орталық кітапхана алаңында орналасқан буккроссинг орындарындағы кітапты алып оқып, оны жеке қолданыстағы басқа кітаппен алмастыруға мүмкіндік алды. Шара қаламызда 3-ші мәрте өткізіліп отыр. Бұл шарадан біз енді көп нәтиже күтеміз, яғни осы және буккроссинг акциясы дамыта отырып, бұл кітапты оқуды насихаттаймыз. Бүкіл қалалықтарды кітап оқуға тарту мақсатында ұйымдастырып отырмыз. Бұл шараға өзіміздің кішкене болсын үлесімізді қосып, ат салысып, Шәкәрім атамыздың өлеңдерін қайта жарыққа шығарып, насихаттап жатқанымызға біз өте қуаныштымыз. Осы шара жалғасын таба берсін, біз бұл шараға келгенімізге қуаныштымыз. Семейлік өрендер кезекті мәрте жеңіспен оралды. Мүмкіндігі шектеулі балалар арасында ұйымдастырылған Жұлдызай республикалық спартакиадасында Шығыс Қазақстан облысының құрама командасы бірінші орын алды. Жарыс Астанада қыркүйектің 17 мен 19 аралығында өтті. Биыл екінші рет қолға алынған сайысқа еліміздің әр өңірінен 400-ден аса жеткінші қатысқан. Айта кетерлігі, облыс құрамасының сапында өнер көрсеткен 40 спортшының 30-ы семейліктер. Сайыс спорттың 7 түрін қамтыған. Қатысушылар шағын футбол, голбол, жеңіл атлетика, үстел теннисі, суда жүзумен қатар асық ату мен бес тас сынды ұлттық спорт түрлерінен сынға түсті. Жеңіспен оралған болашақ паралимпиадашыларды ата-аналары, ұстаздар мен достары қарсы алды. Биыл көптеген жарыс түрлеріне қатысқандықтан облыстан барған делегация мүшелері де көп болды. Сондықтан жүлделі орындарды да көп алдық. Бастапқыда балалар жеңімпаз атанғандарын білмеді. Түсіндіргеннен кейін қатты қуанды. Себебі олар сайысқа тыңғылықты дайындалды. Біз бірінші рет голбол жарысына бірінші рет қатысып тұрмыз Шығыс Қазақстаннан. Біз жүлделі орын алдық. Бізге голбол ойынына қатты ұнады. Біздің қарсыластарымыз мықты болды, бірақ біз берілген жоқпыз. Біз қуаныштымыз. Балалар енді мүмкіндік шектеулі деп айтылады ғой, сонысына қарамай жақсы табыстарға, жетістерге жетіп жатыр. Қазақстан жасай берсін, елге аман болсын деп тілеймін. Біздің мектепке, біздің мұғалімдерге мен зор алғысымды жеткіземін. Бүгінгі айтарымыз осы. Эфирде амандықта жүздескенше сау болыңыздар.